В общем, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бірге әдеттегідей бұл мен, Рауан. Короче, мен кеше Туз деген гильдия, яғни қазақшаның гильдиясына проверка өткен болатынмын. В общем, осы видеода еба дерзкий, короче, қызық нелер болады. В общем, видеоны до конца көріңіздер. Еще мен Пайн Геймингтегі Сако деген игрокпен бірге бір қойып берген болатын. В общем, көріңдер. Ал видео басталмай жатып, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Ал ендеше кеттік. Ал видеоны до конца көріңдер, қызық болады. Қалайсың? Жақсы, жақсы, өзің ғой? Жақсы, давай, удачи. Жаңа просто тупить етіп қалдым. Менен учение жасайды, тупить етпейсің сол кезде. Бірінші раунд стек алмай қалдым сен. 400 рубльға бер, алам. Давай, удачи. Сон көбінесе стабильно ойнайды, білесіңдер ғой. Телефонға қарсы болсын. Эй, хорош. Палевно, мынау, мынау палевно болды. Да дейді. Салсын. Ешқандай. Ля, мынау бірдеңе, мынау не дейді мыналар ғой? Тупить етіп ойнадым деп отыр ғой. Мә басына. Кеттім ғой. Алдында ғана F5-тен бір бала өткен, бір ПКшник тоже. Кеше Кизуэльға да өтті сол ПКшник. Атқан ауының бәрі бас. Әшейін просто не беспалевно ойнайды да. Бірақ ясное дело да, бірдеңемен ойнайтын. Мынада да дәл солай ойнап отыр қазір. Не, мына раунд не дейміз енді? В общем, короче, соңғы раундта пинг болып кетті. Мен басына қадаған кезімде типа задержкамен өлді да. Басына қададым, 2-3 секундтан кейін өлді. Набылда осылай көрініп қалды енді, білмеймін ал. Жоқ, чат, бұл ешқандай элит емес, бұл таза ойнайды. Бұл өзінің скиллы. Скилл ғой. F5-тің балаларын білмейсіңдер ма? Не, бұлар дейтін скилловый игроктар ғой. Давай, домик, залетай, братишка. Софты включи. Домик, софт қос, домик. Домик. Э, пес. Қостым, қостым. Давай, мынау да софтер, сен де софтер. Ойнаңдар. Зевс байғұс ұйықтайын деп кетіп еді, настроениесі болмай ұйықтайтын болды. Алло. Алло, алло. Мә, жаман ойнайсың ғой, ей. Е, соңғы раунд пинг болып кетті менде, задержка өліп қалды. Қойшы, сен сұмдық қадап жатсың ғой сен. Мынау таза скилл ғой, е? Иә. Сол, сол, сомнение жоқ қой. Таза скилл ғой мынау. Мынандай скиллді көрмепсің, бұл өмірге келмепсің ғой мынау. Білмедім ау. Настройка сатасың ба? Это типа как, жоқ, бұл мазақ қылу ма или как? Жоқ, ешқандай мазақ емес. Настройка сатасың ба деп сұрап жатырмын ғой. Настройка сатпаймын. Сатшы маған. Жоқ, сата алмаймын. Сатшы. Мен ойнай берейін, иә? Ойнамайсың, отыр дейсің. Өзі біліп отыр өзі. Мә. Хорош. Ох, еба, не деген хед мынау, ей. Чё там, чё там? Ау. Не, мына кімге, домикке айтшы, бір орында тұрсын, мен любой жеріне атайын. Ей, сен скилловый игрок деп отыр ғой, атпай ақ қой, давай, ойнай бер. Жоқ, мен байқап жатырмын, мен мына жақта. Қайдан байқап жатсың, ей? Ә, жаман байқап қоя береді екенсің ғой. Ойнай берші, ойнай берші, уақыт созбашы, ойнай берші. Ойнай берші енді, уақыт созбай. Ойнай берейін ба, точно? Иә, ойнай бер, давай. Білмеймін, бір мазақ қылып жатқан сияқты болып жатсың да. Қой, жоқ, сен скилловый игрок деп айтып отыр. Мақтап отырсың, мақтап отырмын ғой мен сені. Давай. Жоқ. Қазір бүйтіп тұрады да қазір. Кімге? Домикқа деп басына қарайды қазір. Это басталмай қалды. Өшіріп қайтып қосуға бола ма, не азыр? Жоқ, болмайды. По идее. Мазақ қылды ма деймін. Еба, мына не деген хед мынау? Домикқа бүйтіп тұр да. Дегізді ғой, шапалағын беріп жіберді ғой. Иә. Еба, денеге атады екен ғой мынау. Ема. Денеге қалай тигізді? Байқамай кнопканың астына тартып қойды. Походу мойныңа тиді, үйшік. Жайлау өтті. Азат, бер, скилл көрсетейін мен дедім. Екінші картасын ол. Ка, если что, мына асылды берермін деп. Еба! Не деген ойын мынау? Стрим жасаған, трансляция закончена 2 дня назад. Мәш! Еба! Сұмдық, сұмдық, Сразу- хороший. Кіресің ба, кіресің ба деп өтсе өтсінші, азап өтір. Мынау, о. Давай сөйлеспе. Че там? Еба, сұмдық ойнайсың ғой. Енді. Енді мен сен сұмдық ойнайсың деп отырсың ғой, енді деген несі? Гильдияға кіресің ба? Кіргенде приглашение жібересің ба? Оның басқа амалдары бар ма? Гильдияға кіріп кететін, приглашение жібермесе? Білмеймін ғой. Енді гильдияға кіру үшін проверка өткен сияқты ғой. А, сол үшін өттің ба? Ема, мен сені әшейін папаны өтіп отырған шығар десем, хорош. Қайдасың? Ой, пафан емес. Давай, мен сені шақырдым гильдияға. Хорош, әдемі ойнайды екенсің, еба. Бізге сен сияқты игроктар қажет. Құттықтаймын. Өте әдемі ойын болды. Е, тағы бір стартани анаумен. Ішіңде толып тұрғандай, типа, бұл андай бірдеңемен ойнайды, реге дейді или софт деп қойып, да? Менің ішімде ма? Мгм. Қой, сен еще адамның ойын оқи аласың ба? Ема? Сен не только мықты ойнап қана қоймай, сен еще адамның ойын оқиды екенсің ғой. Ондай да емес әңгіме, просто стримді қарап отырмын ғой. Е, жоқ. Мен сен таза ойнайды, скилловый игрок деп отырмын ғой. Мен стримде бір жерде айттым ба? Ойбай, мынау софтер дедім ба? Білмеймін ғой, ар жақта полный чатта шулап жатыр, читак бағандай. Енді мен біреудің аузын қақпақ бола алмаймын ғой енді. Мен тек қана өзімнің айтқан сөзіме жауап беремін. Мен сені софтер деген жоқпын, читер деген жоқпын. Мен сені мақтап отырмын. Ой, не деген мықты игрок мынау деп. Енді 1-2 минут артқа кетсек. Давай, мынау да софтер, сен де софтер. Ойнаңдар. Көріп отырсың ғой өзің де. Всё, хорош, әдемі, әдемі ойнайды екенсің. Құттықтаймын. Енді ары қарай қызықтың бәрі басталды. Сакомен бірге бір СНС кеттік, короче. Сако, шығасың ба Рауанмен раз раз? Сако. Қайда Рауан, қайда? Хед. Рауанский. Өте жесткий. Рауан, Белгілі, белгілі отказ. Чё там, чё там? Софт па? Сені Сако раз на раз шақырып жатыр, шығасың ба? Давай, давай. Бля, Всё, остров родной. демеш. Жоқ, Остров. ассалаумағалейкум. А, бой два легендарного игрока. Рауан против Сако. Кто победит в этом бою? Ебать! Не деген мынау? Мә, денеге атып қойды. Ё-моё, байқаусызда ғой, байқаусызда. Ой, ой, ой. Уху! Бля. Еба. Ой, хорош. Иә. Иә, иә. Маған бүгін жазып тұр, қай жылғысың? У, хорош. Мәш. First blood. Денеге атып қойды, еба. Мә, Ебать. Еба, мынау қалай жинек еді? Реге дейтін уақыт өтіп қалды, походу. Екі тычка атты ма, не істеді? Е, бір бір. Бір ма? Қай денеге атты мынау, е? Менде пинговать етіп қалды ма, екі тычка атты, черт. Ой, ой, ой. Мынау қалай денеге атып отыр, маған соны айтыңдаршы. Мә. Хорош. Е, ойын өзгеріп кетті. Караван, Дискордқа шақырайық та. Өкінішке орай, Сакодан 4-3 ұтылып қалған болатынмын. Және де мені Дискордқа шақырып, типа менің ПК-мда чит бар ма, софт бар ма, бәрін тексеруге шақырған болатын. Мен кіріп, соны тексерткен болатынмын. Көріңдер, ал. Астына түс, астына, астына, астына. Түсе бер, мына жақта көрдің ба, Россия деп тұр ғой. Алтыншысы астынан, астын, алтынан аштын, ас. Ә, кір. Ал листать ет енді ақырындап. Софт емес, чит сияқты не ғой, зарубежка. Без разницы, мына ПК-нда не болды, мына жақта бәрін көрсетіп тұрады. Не ғой. Cheat engine бар менде өзіме. Жоқ, бары бар ғой, значит, қолданғансың да. Қолданбасаң, шықпайды ана жақта. Міне. Кір жаңағы программаға. Түсе бер төмен енді. Cheat engine қолданғанмын, осы жақында қолданатын кезде қосылмай қалды, типа қоссам, типа неден шыға жіберіп жатыр BlueStacks-тан. Не, әлі ұзақ па мынау? 3000 файл ғой. Болды ғой, понятно же, уже бірдеңемен ойнайтыны. Жоқ, Cheat Engine. Бірақ бүгінге қосылған ондай несін көріп тұрған жоқ. Бля, білмеймін, нах, бүгінге қосқан ештемесі жоқ. Комбо Бұны деген. алдында қосқан, бірақ бүгінге қосқан білмеймін. Алдында, иә, қосқан, базар. Істеп тексеріп көрдім өзім. Істей алмадым ештеңесін. Түсінбедім, короче. BlueStacks-ың рабочий столына кірші. А? BlueStacks-ың главный менюына кірші. Болды, шыға бер. Болды ма? Мхм. Өшіре берейін ба демканы? Өзің біл. Енді 4-4 ойнасында істеген емес. Отыр ғой. Ау. Ұйықтай бер деймін барып енді. Болды ма? Мен выводты айтсайшы, естіп көрейін да. Ну енді выводты айтсаңдаршы, естиік. Бірдеңемен ойнайын ба сонда мен? Мен сендердің жоқтарыңды разбираться ете алмаймын ау. Ну енді, Сако, өзің көрдің. Не айтасың сен? Айттым ғой, ұйықта деп. Жоқ, ұйықта деген едім мен. Выводты естігім келіп отыр. Білмеймін, под вопросом. Жоқ, енді хорошо. Кеттім мен, ұйықтайын. Сұрап жатырмын ПК-ны, ноутбукта. Салса кетеді оған бары. Бола ма, кете берсем? Давай, давай. Кете бер, кете бер. Чуть рұқсат берің, бара. Давайте. Уалейкум ассалам. Қалайсың? Бля, қалай бердім десе, үш раунд, ебать. Давай, удачи. Жаңа проверка өткендегі моментті қараса сен. Зеус пен Домикті қуалап жүріп барады ғой. Ол HD системна программа көрсетіп тұрады. Не удалить етілді, бәрі. Қайсысымен кірсе де по-любому бірде шығатын еді ғой. Бүгін қолданды ма, қолданбады ма, білмеймін, бірақ по-любому екі программа тұр ғой. Тұр, тұр, бірақ бүгінге күнге емес қой. Бүгінге ештеңе жоқ ондай. Көрген жоқ. Хорош. Мен ондай тексеріс пексеріс дым білмеймін. Әйтпесе айтатын бірдеңе. Бірақ по-любому понятно же что. В общем, өздерің көргендей, қазақша сонда да мойындаған жоқ. Саконың өзі менің ПК-мнан, то есть менің ноутбугымнан бүкілін тексерді, ешқандай софт, чит тапқан жоқ. Базар жоқ, Cheat Engine-ді тапқан шығар. Бірақ мен оны былай да ақ көрсеттім, потому что проверка өткен күні мен ешқандай Cheat Engine ана мынаусыз проверка өткен болатынмын. Оның өзі, Саконың өзі көрді, өзі айтып отыр да, естіп отырсыңдар өздерің. Білмеймін, ал енді не дерімді. В общем, видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. В общем, давайте, ал.